Еліміздің жет аймағында осы аптада уарайы күрт суытады. Жел күшейіп, тұман түседі. Бұл туралы Қазгидромет хабарлап отыр. Қарашаның 18-ден 19-ына қараған түні және 20-сында солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай, Павлодар, Қарағанды, шығыс және батыс Қазақстан облыстарында желдің жылдамдығы секундына 15-20, кей жерлерде 25 метрге дейін күшейеді. Түнде сынап бағанасы -12-17 градусқа дейін суытуы мүмкін. Бұл солтүстік Орал аймағынан келе жатқан циклонға байланысты. Ертең ол Ханты-Мансийске қарай жылжиды. Циклон Қазақстанды да айналып өтпейді. Келе жатқан жылдың қаңтар айы Қазақстанның солтүстік шығыс жартысында монгол антициклонның билеуімен қары аз әрі аязды болады деп күтілуде. Ал республикамыздың оңтүстік батысында жаңадай ауа температурасы нормаға жақын болады деп күтілуде. Сонымен қатар ақпан айы қыстың өлшеміне қарай қарлы әрі жылы болады деп күтілуде.